Құлагер поэмасының әуені де бар екен. Авторы Қостанайлық әуесқой сазгер Нағашыбай Алпысов. Ақын жырау қазақ әдебиетінің ақтангері ақын Ілияс Жансүгіров шығармасына 40 жыл бұрын ән жазыпты. Ендеше ұлт мәдениетіне қосылған ерекше мұраны сіздермен бірге тыңдалық. Нағашыбай Алпысов Қостанай өңірінде туған. Мектеп бітіріп, 2 жыл шопанның көмекшісі болады. Күнделікті шаруадан қолы қалт еткенде кітап оқитын. Бірде жас жігіттің қолына қазақтың арында ғана Ілияс Жансүгіровтың кітабы түседі. Мен кітапты аштым да, Құлагер поэмасын Құлагер деп оқыдым. Сосын естуім бар да бір. Бала кезден 13 жас оқып жүргенде. Ақан деген сері болыпты, ол сұлу қыздарға ғашық болыпты. Оны алам дегенде алып қашқан қызын қуып жетіп ұстап алыпты. Содан ағасынан осы Құлагер атты алған екен деген әңгімені естігем бір ертексе ақшенде. Сосын соны қызық көріп, кітапты аштым да оқыдым. Трагедиялық туында алғашқы жолынан ақ сол шақтағы өндірдей жаста эпостық ауқым, эмоциялық күш, бай тілі және нәзік лирикасымен баурайды. Арында ақынның көлемді жыры лезде көкірегінде жатталады. 15 жылда өтіп кеткенде жаңағындай бір әнім, аға, сіз қандай ұзақ жыр білесіз деп, мен Ілиястың Жансүгіровтың Құлагерін білемін дедім. Соны жаңағы інім отырып айтты. Сіз Құлагерді шығарыңыз, осыған ән шығарыңыз. Содан сол себепкер болды, содан ыңылдап жүріп әгіге отырып ән шығарып, сосын бір екі рет қайталатып алды да, содан апарып топқа әгі інім апарып салды. Шығарманы алғаш аудан ақсақалдары тыңдайды. Ақынның тереңнен тартқан ойымен, қазақтың сұлу тілімен қабысқан шалқар қиялына мәтінге қосылған әдемі саз әдемі үйлесе кетеді. Тыңдармандарды әдегеннен ерекше әсерге бөлейді. Осылайша қазақ әдебиетінің алтын қорындағы Ілияс Жансүгіров туындысы қайта тіріліп, жаңаша өзгеше реңкке ие болады. Ілиястың Құлагерді жазғанда мұның әрбір куплеті дейді ғой енді ауыз өлеңдері. Үш ауыз, төрт ауыз өлең бір ұйқаспен келеді. Бір ұйқаспенен, сосын екі ауызды бір ұйқаспенен келтіріп отырады. Сол поэмасы біткенше солай ұйқаспен отырады. Енді сөзі кәдімгі айтып отқан әңгіме сияқты бұл кісінің енді. Құрылымы ерек, көлемді шығарма әуенімен тек 40 жылдан соң танылады. Бір әуенмен жоғалар бір тарихты сақтап, бүгінге жеткізген Елдос Тоқтарбай. Жас жазушы өзі де Құлагерді жатқа айтады. Бұны қызығып зерттеп жүргенде бір жолдастарыммен отырғанда бір қызық естідім. Мынау қазіргі Қостанай облысының Торғайында бір әуесқой жыршы композитор тұрады. Сол Ілияс Жансүгіровтің Құлагер поэмасын жатқа біледі екен және соған әуен жазыпты дегенді естіп, кейін бұл кісіге қызыға бастадым. Бұрын соңды біз Құлагердің бұндай жыры бар, әуені бар дегенді естімегеннен кейін бұл кісіні ұзақ уақыт іздестіріп, телефон нөмірін осы Астанаға арнайы алдыртып кездескенмін. Нағашыбай Алпысов қазір 74 жаста. Табиғаты қарапайым жан, ауылда тұрады. Кезінде құрылысшы болыпты, музыкалық білімі де жоқ. Кәсіби музыкант та, композитор да емес. Аздаған ақындық, жыршылық әуесқойлығы бар. Сол дарынымен ұлт мәдениетіне Құлагердей дүниені әкелді. Құлагерді көп айтады, серінің сері еді деп айтады. Атсыры иесінде мәлім деп жүрттегінде мал көрмесі деп айтады. Ұлттық өнер университетінің музыкант мамандары Қайрат Байбосынов ағамыздың кафедрасына апарып, осындай дүние бар екен, бұл үш түрлі әуенмен жазылған, осыны нотаға түсіріп берсеңіздер деп өтініш жасадық. Бұл кісілер де қуанды, өйткені бір поэмаға бұндай жыр жазу бұрынғы заманда Иса Байзақовтың Құралай сұлуында болған дейді. Кейін бұл дәстүр Совет өкімет орнағаннан кейін үзіліп кеткен, енді міне қайта жаңғыртып сол дүниені насихаттауымыз керек болып тұр. Құлагер қазақ әдебиетіндегі көлемді поэма. 612 шумақтан, яғни 2500 жолдан тұрады. Осының бәрі басында сақталып, жүрегімде жазылып тұр дейді Нағашыбай Алпысов. Ақсақал сондай-ақ белгілі ақындардың да бірнеше шығармасын жатқа айтады. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.